Алло. Қаяқта? Ночной клубта? Ей, қарама, отан үшін, ел үшін. Аяқ қолын бүк. Алған сыйым аз емес тағдырдан менің. Сенің ғана жолыңда жан құрбан. Мынау явно байдың баласы ғой. Мас па, немене бізде? Ассалаумағалейкум. Бәт, қалай, бәт? Ассалаумағалейкум, бәт, қалай жатыр? Жақсы. Жақсы, бәт, өзің қалайсың? Ойбай, сылқ еткізген не? Осы үшін жауап бересің ғой, білесің ба сен? Е? Е, не, не бұл? Бұл жер не? Не бұл жер не? Әскерге бару керек па? Е, қазір дені дұрыс адам әскерге бара ма? А? Бұл жер не дей ма? А, не екенін көрсетейін ба мен саған? Ә, бір звонок қой, бір звонок. Алло, пап, сөйлес. Е, Мен сөйлеспеймін е, ешкіммен. бір минут сөйлес. Сөйлеспеймін. Е, бәт, бір минут сөйлес. Мен саған бәт емес ме? Е, бәт, бір минут сөйлес. Не болды саған, не? Бәт, бір минут сөйлес. Қаяқтан әкелдіңдер? Алло. Ассалаумағалейкум, саулығыңызды тілейміз. Саулығыңызды тілейміз. Иә? Жарамайды ғой әскерге, жарамайды, соны жаңа тексеруге әкелгенбіз ғой. Майтабан. Не бергеніңіз қайдам, жаман семіріпті ғой балаңыз. Болды, бармайды, бармайды, бармайды. Шығарып сал дейсіз ба? А, болды. Болды, саулығыңызды тілейміз. Үлкен кісі, саулығыңызды тілейміз. Кімді әкелгенсің? Сен денің сау ма, кімді әкелгенсің? Мен өлсем, жүрші. Е, давай, пока. Жүр, болды, давай, болса, давай. Кімді әкелгенсің? Е, кімнің баласы ұстап жатқанын сендер сұрамайсыздар ма? Не бар кім екені? Құрдан аға. Апарып таста ночной клубына. Жеп жатқан нанымыздан айырып қаламыз. Ойбай, не істедім мен? Ана кісіге звондайшы. Көке, ассалаумағалейкум. Иә, жібердім балаңызды, жібердім, жаңа таксиге мінгізіп жібердім. Балдар шатасып ұстаған ғой. Иә. Мен, иә, иә, иә. Саулығыңызды тілеймін, командир. Қазір қоя. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Тәңірберген Бауыржан Аманбайұлы отан алдында азаматтық борышымды орындауға келіп тұрмын. Және де қазақ халқына, оның заңды түрде сайлаған президентіне ақтық демім қалғанша қызмет етуге ант етемін. Ура, ура, ура! Не болды? Менің атам Отан соғысының ардагері, ал әкем болса Ауған соғысының ардагері. Ал мен әскерге баруға дайынмын. Бауыржан Момышұлы атам айтқандай, отан үшін отқа түс деген, командир. Отқа түсем, өртеп жібер. Ой, ой. Өртеп жібер, командир. Ойбай, ойбай, былтыр да өстіп Ей, келген бұл. тоқташы. Ей, мынау присяганы уже жаттап алыпты ғой. Тұршы ана. Кім шақырды бұны? Әй, былтыр дені сау емес деп қайтарып жібергенбіз, биыл тағы келіпті ғой. Менің денім сау емес па? Қой. Мынау ма? Осы ма денсаулық деген? Ойбай. Осы ма? Өлә. Осы ма? Ай, тұр. Ойбай. Ей, мынау. Командир, менде уақыт жоқ. Мені алып кетіңіз. Завтра шейін армияға барып. Кеше кешкісін 7:30-да маған присяга келген. Шақыру билеті. Таңертең 7:30-да алдыңызға келіп тұр. Менде уақыт жоқ, командир. Егер биыл алып кетпесеңіз, анау военныйың заборын сындырып өзім кіріп аламын. Өлә. 3 жыл болды келіп жүргеніме. Өлем. Алып кетсеңізші. Ей, негізі сен дұрыс емес қой. Барам деген баланы апармайсың ба? Неғып жүрсің бұны апармай? Өлшейік та енді. Неғып дейді? Өлшейік та. Неге өлшемекші? Е, бойыңда түс шалды ма? Өлше бар. Барам ба? Әй, жүрсей бірінші. Негізі, міне, міне, азамат екен, е, келіп тұр, е. Бұны шақырған да жоқпыз бейшараны. Е, жүр. Менің елім, Ойбай. менің жерім. Өлә. Өртеніп өлем бар ғой. Елім үшін Дұрыс емес. Любой границаны сындырып өтемін. Ей, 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 Гүля. Бірдеңе берсе бөлісейік. Менде дым жоқ. Ей, мен де бөлісіп жатырмын. Сол үшін кете алмай жүрген жоқ па? Қашып барады ма? Осы бейшараларды айтамын да, қашап та жүреді. Неге қашып? Қаша бермей барып келсе, е? Қалай? Не қылды? Не Бірдеңе берді ма? Ау. Бірдеңе берді ма? Кімге? Сізге? Өзім ақшам? Қойшы, көзіңіз айтып тұр ғой, бірдеңе берген сияқты. Ой, берген жоқ мен сені. Берсеңізші. Берсеңізші дегеніңіз? Мен сенен сұрауым керек қой, берсеңізші деп. Өзім ақшам демеймін. Әбетті бересіз сонда. Әбетті бірге ішеміз ғой, Батеке. Алло. Қаяқта жүр? Ей, қойшы ма, шахтер ма, актер ма, қарама. Аяқ қолын бүктеді алып келсе, мен саған приказываю, я командир. Алып кел, қарама. Алған сыйым Ойбай, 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 кіріп кетті ғой, кіріп кетті, ойбай. Шалбарың ауырта ма екен? Бері кел. Мен неменеге алып кетіп қалды? Мал бағып жүргем ғой, мал бағып жүрген жерім неге әкетіп қалды ғой мыналар? Көке. Отан алдында мемлекеттік борышыңды өте, бару керек. Көке, мен қойлардың алдындағы борышым ше. Қойларымды кім қорғайды менің? Қойым бар, сиырым бар, жылқым бар, анам бәрін бағып жүрген, қарап жүрген жерімнен мыналар әкетіп қалды ғой мыналар. Қанша қойың бар? 300 қойым бар, 100 жылқым бар, 50 сиырым бар. Олардың бәрі жаутаң, жаутаң етіп маған көздерін бөліп қарап қалып кетті ғой енді. Қойым туып жатыр көке, мен қой туғызу керекпін, сиыр туғызу керекпін, әлі қайда оларды қашыруым керекпін көке. Сен қой, сиыр тудырып жүрген кезде ел шетіне жау шапса не істейміз? Енді қойларым дедім. Солардың алдына сенің қойың мен сиырыңды апарамыз ба? Енді бір қойларым, енді бір қойларым қалай тастап кетемін енді көке бармай ақ қояйыншы, мен жарамаймын армияға. Аяғым май табам менің жарамайды. Жоқ, сен сонда әскерге барғың келмей тұр. Әскерге бармай ақ қойшы. Қойларыма кім қарайды менің? Қойларыма кім қарайды менен басқа? Жалғыз баласың ба? Жоқ, жалғыз емеспін. Менен кейін 4 інім бар. Қаяқта олар? Үйде. Бір жылдан бір жылдан туа берген ғой бәрі. Онда қоя тұр. Вот, мен осындайлар таппай жатырмын ғой мен. Көке. Қаяққа бардыңдар? Сол қойшы ауылда тағы да, сен қаншадасың е? Мен 22-демін. 20, сенің інілерің бар ма? Иә, 21-де. Жас па? Иә, 21-де, 20-да, 22, 21, 20, 19. Бәрін алып кел алдыма. Малға кім қарайды олардың бәрін апарсаңыз? Алып кел дедім мен саған. Қойларым бар, аштан өледі ғой. Көке, көке. Мен бар ғой өзіммен бірге бір жыл қалып келдім, көке. Бір жыл қалып келдім. Военкоматтың артында тұр. Не қыл дейді? Армияға бармаймын дейді, әскерге бармаймын дейді. Жылқы дей ма? Сен неғып именно осындай бірдеңе айтқан кезде келесің? Жұмысыңды істесе, сенің міндетің не? Сен мына жақта әскерге жарай ма, жарамай ма? Соны тексермейсің ба сен? Ет жоқ қой. Ет жоқ. Сойсын. Көке, бір жылқы. Соя берейін, ара, артқа барып соя берейін. Сойма! Машинаңызға бірдеңе алып қалыңызшы, көке. Ей, сойма деме! Қасы екі елі, көке. Ана, алып, мен соя беремін, балдарға сойды деп уже бастап жатыр. Соя берсін! Қасын тықтырып, көке, бәрін өзім реттеп, тұздап, үйіңізге жіберіп. Сойсаң соя бер, бірақ бәрі барасың. Болды, бар, көке, қойыңызшы, бірдеңе қойыңызшы. Тағы бір жылқы сосын үйіңізге апарып тастаймын. Ой, жоқ, Көке, ей, мен сойсаң өрем, соя бер. Бірақ отан алдындағы борышыңды өтейсің. Бармай ақ қой, Тез, тез, сойшы. Бармай ақ қой, көшпен. Жылқыны сойып, машинаңыздың артына салып қойып, Сой, көке, сой. мен көке, мен жылқын, жылқын, көке! Екі жілігі менікі.